Мына тойларымыз құтты болсын. Бүгін мына қара өлеңнің тойы, ұлттың тойы, біздің мына тақырыпта керемет тақырып қойылған екен. Биіктік, тереңдік, кеңдік деп сол осыған жауап бере алатындай мына жылдың басы абайдың шараларымен басталып еді. Ең соңы биылғы біздің үш ағамыз қазақ өлеңінің өрен жүйріктері Тұманбай, Қадыр, Жұмекен ағаларымыздың тойымен қорытындыланып жатыр. Жұмекен ағамыздың тамырларын тереңде, ұсақтарын биікте деген жолы бар. Соның ішінде көп нәрсе ойласаңыздар ойлануға болады. Бүгін енді қаламгерлерге бақшасына кейде тасататындар бар. Кітап оқу керек. Жаңа осында біздің алдымызда шыққан ағаларымыз айтты. Сол кітаптың ішінде көп дүние бар. Біз енді сөйлеуге сәл бір минут артық алып жатырмыз. Түнімен түсіп, осы бүгін ұлы той өтіп жатыр ғой. Алматы деген ғажайып қалада соған жетейік деп, асығып жеттік осы тойға, сіздерді көрейік деп, ағаларымыздың рухына бас иіп деп, ұрықтары сақ болсын, қолына қалам ұстаған кез келген қазақтың ақыны, жазушысы өзінен кейінгі осы кісілерге қарыздар. Біз де бұлардың шапағатын көрдік. Мен екі өлең оқимын. Біреуі Қадыр Мырзалиевтің тағдыр туралы бір өлеңі, әйел тағдыр туралы жақтап оқимын. Екіншісі өзімнің Тұмағаңа арналған өлең. Өткенде Тұмағаңның 90 жылдығы басталғанда сонау Қараөткелден келіп, еңбекші қазақ өзінің туған ауылында үлкен баяндама жасап кетіп едім. Бүгінгі шараны өткізіп отырған мынау жазушылар одағына үлкен рахмет. Мына шараның өзі табиғаты, болмысы, бітімі бөлек шара екен. Бұған қолдау жасап отырған Алматы қаласының әкімдігіне рахмет. Сіздердің аттарыңыздан айтып қояйын. Қадыр мырза да мың сүйілген, талай нәпсі күшіген, мың айқасқан туыстың пішпішімен, білемін мен бір әйелді бақытсыз, үш ұлы бар, үшеуі үш кісіден. Сабыр, сабыр, жаман ойға кірмеңдер, тілдемеңдер, тілдеріңді күрмеңдер. Үш кісіден үш ұлы бар, бірақ сол опасыздың өзі екен деп жүрмеңдер. Ажал, тажал, сала құрықты, асыл адам қасиетте алғаштары қалқан етіп танытты. Төңкешік боп халкин голда қалыпты. Екіншісі орманында күндердің жайғасыпты, жастанып қар мамықты. Бұл әйелге қалай кінә тағарсыз, көкірегіне үміт отын жағарсыз. Кешек отан соғысында соң бері үшті күйлі жоғалыпты хабарсыз. Ажал тажал сала құрыпты, асыл адам қасиеттен құрыпты. Байқап тұрсам, соғыс сайын осы әйел бір адамнан салық төлеп тұрыпты дейді. Өлең оқиып соғыс болмасын. Енді көктем шақырады. Мынау Тұмағаңның тақырыбы Алматы, сағыныш, махаббат, сезім, парасат. Сағынышын сарнатып мұңы батпан, құстар ұшып келеді жылы жақтан. Басын таудан бастайды тау өзені жарықтық тұнып аққан. Жаздың таңын жүректен шерлі күзді, көз алдымда ағаның кеңді күзгі. Тұманбайды шақырған сол бір көктем, шақыратын секілді енді бізді. Ұйқым дұрлар Алматы кешіменен, сырласпасам бақыттан кешігерен. Қайтқан құстың ілесіп қанатына, біздің гөлге қонатын көші көрем. Жарық нұрлар жанымды жебегенде, көгерем бе, білмедім көнерем бе. Иран бағы секілді көктөбеде, қор қыздары қосылып сол өлеңге. Қол бұлғаса кейде мұнарлайдың, ай қашқандай, айнамай шығандаймын. Бір асылан жанымды тербетеді, тұмасынан сімірсем Тұманбайдың. Жарқын жаздың алдында нұрлы көктем, жапырағы жанының дірдіректен. Өлеңінде өмірдің өзегі бар, ақ дүниені сүйетін шын жүректен. Тұлпарларын кермеге байлататын, бұлбұлдарын аққан
атын, әйбәт ақын деуші еді бізді көрсе, ең бірінші өзі еді әйбәт ақын, өзегінде өлеңнің өрті бардай, орнын оның өтерміз толтыра алмай, гүл ашатын әйтеуір көктем сайын, тұмаш ақын біз көрген сол тұманбай, самал есте тербелер өлең керек, саясында қыз жігіт көрем келіп, тұмағаңның тұмасы келіскенді шақырады, сол көктем сәл ертерек. Рахмет.